Айбек Асқарбекұлы, біздің мемлекет тағут мемлекет емес. Біздің кері еткен азаматтарымыз бұл тағут деп, нені атайды? Тағут деп жаңағы Алланың аяттарымен, Құранның аяттарымен, пайғамбардың хадистерімен, яғни шариғат үкімдерімен өмір сүрмейтін, зайырлы принциптерді ұстанатын демократиялық құқты мемлекеттерді бұлар, яғни Құдайға қарсы келушілер, тағут бұлар. Құдайға қарсы келушілер, Алланың әмірлеріне қарсы келушілер деп осылай айыптайды. Біздің мемлекетіміз олай Алланың аяттарына, Алланың әмірлеріне ешқандай қарсы келіп отырған жоқ. Біздің мемлекетіміз дінге жағдай жасап отыр. Заңымыздың преамбуласында көрсетті. Біз Қазақстан Республикасы зайырлы құқықтық демократиялық мемлекетпіз. Елімізде ең үлкен дін ислам діні. Халқымыздың көпшілік басым көпшілік ұстанатын ислам діні. Оның ішінде Орта Азия мұсылмандарының көпшілігі ұстанатын мазхабтардың ішіндегі биігі Абу Ханифа мазхабы деп біздің заңымызда көрсетіп тұр. Бұлай айыптауға ешқандай жол жоқ. Бірақ десе де бұлар біздің елімізде шариғат шарттарымен өмір сүрмейді деп осылай тағут деп айыптап отыр. Бұл үлкен қателік.